Қайырлы таң, құрметті көрермен. Армыстар, Алматы арнасын қосқан баршағайын. Бүгін 3-ші маусым, күн сәрсенбі. Сәрсенбі сәтті, күніміз жағымды жаңалыққа толы болсын. Жанат, әдеттегідей бағдарламаны ел жаңалықтарынан бастасақ. Кезекте тұрғандардың баспана мәселесін шешу үшін биыл шаңырақ пилоттық жобасы ашылады. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов айтты. Бұл жобаға 390 миллиард теңге бөлінеді, оның 180 миллиард теңгесі өңірлерде салынатын әлеуметтік баспана құрылысына жұмсалады. Ал 210 миллиард теңге кезекте тұрғандарды тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы 5-10-20 шарттары бойынша несиелеуге жіберіледі. Биыл педагог мамандығына үміткер түлектерге шекті бал көтерілді. Педагог болу үшін шекті бал алдыңғы жылы 60 болған, биыл 70 балға дейін көтерілді. Елімізде ұбт белгіленген мерзімде, яғни 25 маусымнан 5 шілдеге дейін санитарлық талаптарды қатаң сақтау арқылы өткізіледі. Ал ата-аналарға балаларын ұлттық бірыңғай тестілеу өткізу пункттерінде күтуіне тыйым салынады. 2022 жылы балалардың әл-ауқат индексі енгізіледі. Сол арқылы кейінгі буынның өмір сүру жағдайы мен денсаулығы, білімі, отбасы мен ортасына қатысты көрсеткіштер анықталады. Ал Алматыда үйлену, тойы мен банкеттерге әлі де тыйым салынады. Бұл туралы онлайн-брифингте қаланың бас мемлекеттік санитар дәрігері Жандарбек Бекшин мәлім етті. Жаман болыпты, ә? Е, мәссаған, сен тәуекел тойды не істейсің? Той не істеймін. Енді қашан рұқсат беріледі, сол күні жасаймыз. 90-шы жылдағыдай есік алдына палатка тігіп, кілемнің екі ақ. Мүлдем рұқсат бермесе, онда сөйтеміз. Есік алдына кілем іліп қоямыз, кілемнің ар жағынан жасып қоямыз, екі ақ қолдың суретін салып қоямыз. Мені шақыруды ұмытпа. Міндетті түрде шақырамыз. Енді жалпы Алматыда дәмханалар мен тамақтану орындары 25 мамырдан бастап жұмыс істеп келеді. Талап бойынша бір отбасының мүшелерін қоспағанда көрші үстелдегі қонақтар арасында 2 метр қашықтық сақталып, бір үстелде 4 адамнан артық отырмауы тиіс. Қоғамдық тамақтану орындарына кешкі сағат 23:00-ге дейін жұмыс істеуге рұқсат берілген. Сонымен қатар Жандарбек Бекшин Алматыда бассейндерді ашу мәселесі жақын арада қаралатынын айтты. Моншалар 1-ші маусымнан жұмыс істей бастады, ал қазір бассейндерге қойылатын санитарлық талаптар әзірленіп жатыр. Айта кету керек, елімізде коронавирус жұқтырған науқастар саны 11500-ден асты, яғни әлі де індет қауіпті болып отыр. Сондықтан санитарлық талаптарды сақтап, ережеге бағынған жөн. Маска тағып, қолыңызды антисептиктермен сүртуді ұмытпаңыз. Тазалық денсаулық кепілі екенін еске саламыз. Ал бүгінгі дата жөнінде нумерологтар не дейді? Нумеролог Айдана Көкеннің кеңесіне құлақ түрейік. Сәлеметсіздер ме, бүгін маусым айының 3-ші, күн саны 4. 4 саны нақтылықтың, бірліктің, ерекше тәртіптің саны болып табылады. Тәртіпке бағынған құл болмайды дегенде, тікелей өзіңізді босаңсытпай, әна міні деп сылтауратпай, бүгінгі күнді нақтылыққа, өзіміздің мықты жауапкершілігімізбен барлығын өмірімізді өз қолымызға абзал алғанымыз. Және де бұл күннің ерекшелігі тәртіпті насихаттау, тазалықты насихаттау, жүрген жеріміздің бәріне тікелей өзіміздің жауапкершілігімізді алға қою болып табылады. Бұл күні іскер адамдар үшін, бизнестегі өзінің жеке шаруашылығы бар жандар үшін істерін тындыруға таптырмас мүмкіндік болары анық. Төрт санына спортпен айналысу, өзіміздің тамақ рационымызға қарау және де тазалықты бірінші орынға қою міндетті. Яғни бүгінгі күнді тазалықтан бастағанымыз абзал. Оның ішінде ең бастысы ой тазалығы екенін ұмытпайық. Әртүрлі мораль, қорқынышты бұл күнге арнамағанымыз абзал. Және де төрт санының ерекшелігі, төрт құбыласы тең дегендей өзіміздің негізімізді міндетті түрде қатайту болып табылады. Күш жігерімізді бүгінгі күннен аяп қалмағанымыз абзал. Бұл күні дүниеге келген балаларда нағыз басшылар, нақтылықтың, жетістіктің балалары болары анық. Алматы арнасын қосып таңғы студияны көріп отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Маусымның жайма шуақ күні көңілді әрі қызықты сәтке толы болсын, құрметті көрермен. Күнтізбе 3-ші маусымды көрсетіп тұр, бүгін сәрсенбі. Жанат, 3-ші маусым дүниежүзілік велосипед күні екен. Сондықтан велосипедті негізгі көлігіне айналдырған қала тұрғындарын бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Сен де құттықтаймын, өйткені бүгін велосипедпен келгеніңді көрдім. Рахмет.
Мен өзім шыны керек велосипед мүлде айдай алмайм. Неге? Көлік жүргізе алам. Оны айдау керек емес, оны тегу керек. Теп алмайм, өйткені кішкентай күнімде оңбай құлағам. Сол мұйымда қорқыныш қалып қойса керек, одан кейін отырмайтын болдым. Онда пластик жанат бағдарламадан кейін бірге шығып, мен сені бір-екі айналым жасап көріп, үйретіп көрейін, сіз уәде бересіз ме? Берем, болды. Ертеңнен бастап қымбат көрермен жанат велосипед тебетін болады. Сіздер куәгерсіздер. Сондай-ақ алғаш парашют пайда болған күн бүгін. 1785 жыл 3-ші маусым күні француз өнертапқыш Франсуа Бланшер алғаш парашютпен тәжірибе жасаған екен. Иә, осы атаулы күн жайында тілшіміз Мадина Алашпай қызықты сюжет дайындаған екен, бірге көрейік. Көк аспанда қалықтап ұшқан ит. Бұл 1785 жылы, дәл осы күні Англияның төрінде алғаш рет парашют сынақтан өткізіліп, әуеге шырылғанда көзге түскен көрініс. Қанатсыз қалықтаған құрылғы француз өнертапқышы Франсуа Бланшардың өнертабысы. Адамзат тарихындағы ең үлкен парашюттің ұзындығы 15,5 метр. Винкс, яғни қанаттар деген жазуы бар парашют әскери мақсатта жасалған екен. Ең алғаш ақыштың Калифорния штатында сынақтан өткен. Сынақ кезінде ақыштың әскерилері көкте ұшып бара жатқан ұшақтан парашютке ауыр темірді байлап, төменге тастап жібереді. Осыдан 130 жыл бұрын әлемдегі ең танымал қос дөңгелекті көлік түрі пайда болды. Бұл бүгінде кеңінен сұранысқа ие велосипед. 19-шы ғасырда неміс ғалымы барон Карл Фондерс велосипедке жүретін көлік деген атау берген. Латын тілінен аударғанда велосипед жылдам аяқ дегенді білдіреді. Ең алғашқы шайтан арбалар 16-шы ғасырда пайда болды. Ал мынандай екі дөңгелектісі 1800-ші жылы Ресейде жасап шығарылған. Велосипедті қолдану үрдісі батыс елдерінде жақсы дамыған. 1920 жылдан бастап Германияда автокөліктерге кедергі келтірмес үшін велосипед жолдары салынды. Ал Данияда бір адам велосипедпен жылына шамамен 833 шақырым жол жүреді екен. Скандинавиялықтар бұл ең біріншіден экологиялық жағынан тиімді әрі адам денсаулығына пайдалы көлік деп есептейді. Ал Нидерландияда велосипедке арналған 15,000 шақырым жол бар. Біздің елде веломәдениет дәл осындай дәрежеге жетпесе де, осы көлік түрін пайдаланатындар саны артып келеді. Мәселен, осыдан 7 жыл бұрын қаладағы автоматтандырылған велосипедті жалға беру жүйесі іске қосылды. Қазіргі таңда мұндай қызмет Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында кеңінен танымал. Қаланың халқы өскен сайын шаһардағы көлік саны да 10%-ға көбейіп отыр. Сондықтан темір аттан түсіп, велосипедпен қозғалсаңыз, өзіңізге пайдалы болады. Сондай-ақ, көшедегі кептеліс азайып, діттеген жеріңізге де кедергісіз жетесіз. Ал біз веложабандоздарды екі дөңгелекті көліктің пайда болған күнімен құттықтаймыз. Жанат, бүгін дүниежүзілік велосипед күні болғандықтан күн сауалын осы тақырыпқа арнаса қалай қарайсың? Бастамаңды қолдаймын, өйткені сен оның үстіне велосипед тебуді үйретемін деп уәде беріп отырсың. Және маған бір жақсы бір ой келіп жатыр. Егер қиындау болып жатса, анау балалар үйретеді ғой, 3 дөңгелекті, 4 дөңгелекті велосипед. Сонда жанына жалғап қоямыз да, сол кезде тезірек үйренесің, Жанат. Ал олай болса, қымбат көрермен, сұрақты оқиын, күн сауалын тыңдаңыздар, мұқият тыңдаңыздар. Еліміздің атақты велошабандозы Александр Винокуровқа қатысты болады. Құрмет көрермен, мұқият тыңдаңыздар. Александр Винокуров
қай жеңісі үшін Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері атағына ие болды? Құрметті көрермен, сұрақтың жауабын білсеңіздер, біздің редакцияға хабарласыңыздар 334-00-24. Және айта кетейік, апта бойы белсенді біздің сұрақтарға белсенді жауап берген көрерменге арнайы жұма күні біз жеңімпазды анықтайтын боламыз. Ол жеңімпаз Жанат Бақыт сән үйінен керемет қазақи нақыштағы керемет сыйлық алады. Сыйлық. Сондықтан белсенді болыңыздар, біздің сұрақтарға жауап беріңіздер. Ал бүгінгі сұраққа жауап берсеңіздер, Алматы арнасынан, таңғы студия бағдарламасынан керемет сыйлыққа ие боласыз. Ал дәл қазір жарнама арнамыздан алыстамаңыз. Жарнамадан кейін қайта оралдық, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Яқымбат көрермен, бұл таңғы студия бағдарламасы, және бізге студия хабарласқан көрермен бар екен, қабылдайық. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, қайырлы таң, тәуекел, қайырлы таң, Жанат. Дауысынан таныдым, Бақытжан мырза. Тамаша. Мен бәрін танып алдым. Қайырлы таң. Тамаша, Бақытжан, біздің тұрақты көрермен. Көңіл күйіңіз қалай? Шүкір, жақсы. Тамаша. Сауалды білесіз, жауап дайын ба? Иә, сауалды. Мен сұрақты бір оқи кетейін. Оқи кет. Александр Винокуров қай жеңіс үшін Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері атағына ие болды? Өзінің ол бала кезінен шұғылданған велоспорт бойынша 94-ші жылы Қазақстанның еңбек сіңірген шебері атанды. Тамаша. Енді Бақытжан мырза, сіз біздің шартты білесіз, қосымша сұрақ қоямыз. Винокуровтың туған жерін. Қай жерде туылды? Солтүстік Қазақстан облысында туылған. Тамаша. Ол мен құрдас екені, өзі 73 жылғы екен. Поселкі Бішкіл дейді ғой, Бішкіл районында туылған екен. Тамаша. Тамаша, Бақытжан. Рахмет. Керемет, керемет. На шапалақ сіздің құрметіңізге. Көп-көп рахмет. Тәртіпті білесіз қой, енді апта бойы сізге белсенділі болсаңыз, Жанат Бақыт сән үйінен керемет сыйлық аласыз. Бүгін Алматы арнасын сыйлық алып отырсыз. Біздің дүкеннен Бақытжан мырза бір рет сыйлық алған. Бұл жолы енді осы аптада белсенділік танытсаңыз. Демек, Бақытжан коллекция жинап жатыр дейсің. Иә. Тамаша, Бақытжан, көп-көп рахмет. Бағдарламамызға хабарласқаныңызға күніңіз сәтті өтсін. Иә, біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Тәуекел, жалпы мына эпотерапия деп жатады ғой, сол жайында естуің бар ма? Естуім бар, жалпы атпен қатысты екенін білемін. Дұрыс айтасың, эпотерапия аттың көмегімен емдеу. Соңғы кездері медицинада әсіресе мүгедектігі бар мүмкіндігі шектеулі жандарды сауықтыруда әлемде кеңінен қолданылып келеді. Тамаша, осы тақырыпқа қатысты, атпен серуендеу тақырыпына қатысты біздің тілшілеріміз арнайы бейнесюжет дайындаған екен. Ол бейнесюжетте мен де бармын, сол себептен міндетті түрде көріңіздер кезек бейнесюжетте. Тамашалайық. Саламатсыз ба, қош келдіңіздер біздің клубымызға. Қош көрдік. Індет басталғалы туған жердің қадірін түсініп, ұлттық болмысымызға терең үңіле бастадық. Алматыдағы туризмнің жайын, әрі ұлттық спорттың даму барысын білу мақсатымен Дәукей Көкпар клубына арнайы бардық. 35-тен аса асыл тұқымды арғымақ баптап отырған орталықтың құрылғанына биыл бір жыл толады. Мұнда көкпар тартып қана қоймай, текті тұлпармен тауға серуендеуге мүмкіндік бар. Абай атамыздың ері аңшылық ер деп аталады мынау үлгі. Абай атамыздың өзінің жеке ері болған 150 жылдық тарихы бар. Бұл жерде қазақылықты ұмыттырмас үшін келушілерге арнайы етік пен ұлттық нақыштағы камзол ұсынылады. Сондай ақ жәдігерге айналған ер тоқым түрлерімен таныстыру жұмыстары жүргізіледі. Бұл менің бес қасқа деген атым, өзім жақсы көретін атым. Осы көкпарға мені икемдеп үйретті десек те болады. 2015 жылдан бері бұл атпен біргеміз. 2017 жылы өзім Жастар көкпар лигасында ойнағанда осы атпен шапқан болатын. 2017 жылы со маусымның біз чемпионы атанғанбыз. Жұмыс күнім басталып, аттарды аралап жүргенде сол кісінеп, бірінші шақырып тұрады өзіне, бірінші маған кер деген секілді. Бұлар сондай жануарлар. Адамды сезеді, бәрін түсінеді, айтқанын бәрін түсінеді. Тек тілі жоқ. Байшы бар. Ол Жастар көкпар лигасында шауып жүрген сәйгүлік. Кезінде батырлар, сұлтандар мен төрелер түс ерекшелігіне бола дәл осындай қарабайыр жылқыға мінген екен.
Мы без сирен тубме брги. От города шагаб толдун бас нагре кутул паражатрамс хазир. Куктубин таунун жа динги не кутурлемс хазир. Жогар жакта бутан дадем жерлер болот. Мінеге біз серион тобымен бір сағат жолды артқа тастап, таудың басына көтерілдік. Қазақта керемет жақсы сөз бар. Қара байыр қазанат, қара жолды қалдырмас. Қара жолды қалдырып, қанатымды талдырмас деп. Сенімді серіктеріміз қосы. Жылқы тазалық пен тектіліктің символы, мың бір дерттің дауасы. Мұны данагой бабаларымыз бағзы заманнан білген. Ал бүгінде атқа міну адамға биохимиялық тұрғыдан әсер етіп, ағзаны нығайта түсетінін медицинада дәлелдеп отыр. Бұл атқа мінген жалпы ол адам денсаулығына өте пайдалы. Адамның шымыр болып өсуіне. Атқа мінген өзі қазақ қанында бар. Рухтанып кетеді, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан атқа міну ол адамның денсаулығына өте пайдалы. Қазір ғылыми тілде айтып атады ғой, иппотерапия деп. Бүгінде әлемдік пандемияға байланысты шет елге шығып демалу мүмкін емес. Әйтсе де отандастарымызға атпен серуендеуге мүмкіндік туды. Өз кезегінде бұл ішкі туризмнің дамуына зор үлес қоспақ. Бұндай белсенді демалыс түрі еліміздегі туризмнің дамуына өзінің бір сүбелі үлесін қосады деп айталар едік. Себебі бізге тек қана өзіміздің мемлекеттен емес, алыс жақын шетелдерден де қонақтар келіп, біздің атқа мініп осылай демалыс түрін пайдаланып кетеді. Қытай мемлекетінен, Біріккен Араб Әмірлігінен, Ресейден қаншама қонақтар келіп, қызығып, осында керемет табиғат аясында серуендеп, рахметтерін айтып кетіп жатады. Құрметті көрермен, мұнда келіп міндетті түрде демалып қайтыңыздар. Ұйыған тыныштық, таудың етегі таза ауа. Бұдан асқан қандай демалыс болуы мүмкін? Ал серуен соңы тартысты көкпармен жалғасты. Таңғы студионың серілері де ұлттық спорттың дамуына сүбелі үлес қосып, атқа мініп көкпар ойнады. Құмат көрермен, мінекей атпен серуен айдары. Бүгін міне көкпар ойнап жатырмыз, достарымызбен, бауырларымызбен жиналып, өте керемет демалыс болып жатыр. Аллаға шүкір. Сіздер де мүмкіндігінше демалыс сайын келіп тұрыңыздар. Даукей көкпар клубы бар. Осы жерге тек қана көкпар ойнау үшін ғана емес, атпен де серуендеуге болады. Сол себептен міндетті түрде келіңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Ал дәл қазір ары қарай эфир жалғастырамыз. Қымбатты көрермен. Тамаша, енді тәуекел. Велосипедпен қатар атқа мінуді үйретесің ғой деймін. Оны Олжан мен үйретемін деп айта алмаймын, міне Нұрбол мырза өзі отыр. Өйткені бұл кісі менен де жақсы біледі бәрін. Құрметті көрермен, туризм және ат спортына қатысты әңгімемізді әрі қарай студияда жалғастырамыз. Бүгінгі мейманымыз Дәукей көкпар клубының атқарушы директоры Нұрбол Бөрібеков. Нұрбол, студияға қош келдіңіз. Қош келдік. Нұрбол, маскасын шешіп қойса да болады. Антисептиктер. Мінекей, қолды міндетті түрде тазалап түсіріп алу керек. Иә, Нұрбол, енді көргенімізге қуаныштымыз. Енді біз Нұрболмен негізі бір жылдай болды осы Дәукей көкпар клубында. Апта сайын, демалыс сайын осы көкпар ойнап, осылай рухани жаңғыру дейді ғой, нағыз рухани жаңғырып жүрміз. Сол енді көп-көп рахмет. Бұл енді айта кетуім алысым ғой, былайша. Енді карантин болып жатыр. Карантин кезінде туризм жалпы қалай дамиды және дамытуға болады? Жұмыс істедіңіздер ма карантин кезінде? Карантин кезінде біз өкінішке орай жұмыс тоқтатып қойдық, бірақ көптеген көрермендер, оның ішінде қонақтарымыз, тәуекелі бар, қашан ашыласыңдар, қашан ашыласыңдар деп хабарласумен болды. Себебі ол атқа деген құмарлық, ол қанымызда бар нәрсе. Туризмді дамыту үшін осы біздің орталық Дәукей көкпар клубы. Ол негізі бұл тарихына көз жүгіртіп кетсек, ол негізі Жастар көкпар лигасының жаттығы жазайтын базасы ретінде құрылған. Және осы көрермендердің достарымыздың көбісінің сұранысы бойынша сол қонақтарды қабылдаймыз деп шештік.
бізге шетелдерден де көп қонақтар келеді. Туризм дамуына өте үлкен үлес қосады деп айта алар едім. Себебі қазір өздеріңіз білесіздер, шетелге шығып, әндетке байланысты мүмкіндік болмай тұр. Сондықтан өте үлкен мүмкіндік, осындай керемет Алатау таулары бар. Бүкіл Қазақстан қай аймағын алмасақ та, туризм дамуына бүкіл жағдай жасалған. Сондай қызмет түрін ұсынамыз біз туризм дамуына. Сол клубта кішкене болса да өз үлесімізді қосайық деген. Сол клубта сіздерде мына карантин талаптары сақтала ма? Мысалы біз қазір маска мен алдымыз да, антисептик бар. Әрине, міндетті түрде біз бұл жалпы Қазақстанда емес, бүкіл әлемді шарлап жүрген індет болғандықтан осы індет таралмасын деп алдын алу шараларын міндетті түрде жасаймыз. Антисептик, маска, жаңағы қолғап деген секілді. Ал енді тағы көптеген көрерменге де қызық болатын шығар, жалпы карантин кезінде аттарды қалай баптайсыңдар? Арнайы бір басқаша жол болды ма әлде? Карантин кезінде аттар, олар кезекті еңбек демалысы деп айтсақ болады. Олар кішкене демалып қалды. Өздеріңізде соңғы көкпарда байқаған шығарсыздар, аттар кішкене секіріп, әбден күш жинап алған, көкпарға дайын тұр. Кітап алып келіпсіз? Бұл кітап осы Жастар Көкпар Лигасының президенті... Камераға көрсетіп қояйық. Жастар Көкпар Лигасының президенті осы Дәуке Көкпар клубының қожайыны Данияр Дәуке деген кісі бар. Меценат, кәсіпкер кісі. Осы ұлттық құндылықтарды жаңғыртып жүр. Осы таңғы студия бағдарламасына бір естелік болсын, сөрелерінен орын тапсын деген ниетпен сіздерге ала келдім. Сізге табыстасақ. Рахмет, бәрекелді, мінекей. Ішінде төбет иттерімен ұлттық құндылығымызға болып саналатын жеті қазынаның бірі. Және өздеріңіз шауып жүрген қарабайыр жылқылары осы клубымызда. Соның фотосуреттері жинақталған. Жалпы туристердің қызығушылығы қандай? Туристердің қызығушылығы өте үлкен. Себебі бізге жаңа шетелден көп қонақтар келеді, мысалы Ресейден, Қытайдан. Біріккен араб әмірлігінен, Франция мемлекетінен және Малайзия мемлекеттерінен қонақтарды қабылдап үлгердік бір жылға толмасақ та ашылғанымызға. Өте қатты қызығып жатады, себебі қазақ жері десе ол алғаш жылқының қолға үйретілген отаны болып табылғандықтан көбісі қызығып келіп Қазақстан десе атпен бір елестетеді қазақ жері. Оған дәлел, мысалы, тарихқа көз жүгіртсек, Ботай мәдениеті, мысалы, солтүстік Қазақстанда табылған. Оны, мысалға, мен өзім Европада жүргенде, Лондон қаласының ұлттық музейінен көрдім, орталық музейінен. Анда Ботай мәдениеті солтүстік Қазақстан деп жазылып тұр. Тәуелсіздік жылдарымыздың алғашқы жылдары, 90-шы жылдары. Оны сол музейде болған адамдардың айтуынша, ол жерде Ресей мемлекеті деп тұрған. Қазір Қазақстан мемлекеті деп ауысқан. Ол да бір тәуелсіздігіміздің жемісі деп білер едім. Тамаша. Енді жаңа Нұрбол, сюжеттің алдында ипотерапия жайлы айтқан едік. Жалпы ипотерапияның пайдасы жайында. Ипотерапия ол атпен емделетін. Қазір неше түрлі, мысалға, қаланың өмірінде аурулар көбейіп кетті. Сондықтан әртүрлі сауықтыру орталықтарынан бізге жіберіп тұрады адамдарды атпен емделу. Аудармасында өзіңіз қарасаңыз, ипотерапия ол атпен емделу деген мағынаны ол жануармен. Соңғы сұрақ қойыңызшы, атпен серуендеу қанша тұрады сіз? Бағасын білгім келді. Атпен серуендеу бізде 10 мың теңге. Қанша сағат? Ол жаңағы тауды айналып келсек, ол 1,5-2 сағатқа созылады. Бірақ жеңілдіктер қарастырылған. Тәуекелге кітап бердіңіз, маған тегін шығар деп. Әрине, келіңіздер сіздерді күтеміз. Оның үстіне қаладан алыс емес, бір 15-20 минуттық жол, сол жерден өте тиімді деп ойлаймын. Көп рахмет, Нұрбол, студиямызға келіп, керемет сұхбат, керемет ақпарат бергенде. Күнің сәтті өтсін. Сіздерге де рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Ал дәл қазір бейнематериалға кезек берейік. Әлем халқы қалыпты өмірге оралып, арқаны кеңге салғаны сол еді, коронавирус қайта күшіне мінді.
әлемде соңғы бір тәулікте қауіпті кесел 106 мыңнан астам адамға жыққан. Соңғы мәліметке сүйенсек, коронавируске шалдыққандар саны 5,5 миллионнан асқан. Пандемия басталғалы тіркелген рекордтық көрсеткішке дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы алаңдап отыр. Халықаралық ұйымның Ресейдегі өкілі COVID-19 вирусының екінші толқына басталуы мүмкін деп дабыл қақты. Коронавирустың бірінші толқыны жүрген елдердің барлығында екіншісі де болуы мүмкін. Халық қауіптің әлі сейілмегенін түсінуі тиіс. Карантиндік режимді жеңілдетуге асықпауымыз керек. Шектеу шараларын алып тастасақ, адам өлімі көбейіп кетуі ықтимал. Бірақ карантиннен жалыққан жұртты тоқтату қиын сияқты. Оған қоса тіршілігі тұралап қалған, шығынға батқан кәсіпорындардың жұмысы енді ғана жандана бастады. Осы орайда шекарасын ашып, тәуекелге барып жатқан елдер де жетерлік. Мәселен, Грекия маусымның 15-нен бастап, туристерге есігін айқара ашуды жоспарлап отыр. Айта кетейік, аталмыш елде ауру жұқтырғандар саны 3000 адамға да жетпеген. Ал Испания 8-ші маусымнан кейін футболдан ұлттық чемпионатты бастап, ал жазда шетелдік туристерді қабылдауға мүмкіндік беріп отыр. Бұл туралы елдің премьер-министрі Педро Санчес мәлімдеген. Ал Австралияның батысында дүлей дауыл соқты. Бұл кейінгі 10 жылдағы алапат дауыл болуы мүмкін дейді мамандар. Осыған дейін табиғат апаты елдің оңтүстігінде ойран салған еді. Секундына 36 метр жылдамдықпен соққан жел электр бағаналарын құлатып, ағаштарды тамырымен қопарып, ғимараттардың шатырын ұшырған. Әйтеуір құрбандар мен жапа шеккендер жоқ. Енді батыс Австралия штатының билігі тұрғындарды мүмкіндігінше үйден шықпауға шақырып отыр. Жағымды жаңалықтарға ойыссақ. Қазақстанның тумасы Нью-Йорк қаласында полиция қызметін атқаратын Димаш Ниязов бүкіл әлемдік бокс кеңесінен әлем қаһарманы марапатын алды. Бұл туралы кәсіпқой боксшы Instagram парақшасында мәлімдеді. Бұл марапат COVID-19 пандемиясы кезінде белсенділік танытқан тұрғындарға беріледі. Еске сала кетсек, Димаш 2017 жылдың басында үздік полиция қызметшісі марапатын алған еді. Әзірге әлемдегі өзекті жаңалықтар топтамасы осындай. Күннің таңғы студия бағдарламасымен қарсы алып жатқан баша көрменге алғыс білдіреміз, құрмет көрмен, бұл таңғы студия бағдарламасы. Бүгін қазақ мультипликация өнерінің негізін қалаушы, суретші және анимациялық кино режиссері Әмен Қайдаровтың туған күні. Иә, қарлығаштың құйрығы неге айратты мультфильмді кеңес заманында көрмеген бала киімдегем шығар өткен өзімде жақсы көрдім. Бұл алғашқы қазақ мультфильмінің авторы Әмен атамыз болатын. 1967 жылы сол кісінің салған суреті бойынша осы туынды жарық көрген. Қазақ балалары сүйіп тамашалаған осы мультфильм Санкт-Петербург қаласында өткен бүкіл одақтық кинофестивальда, Нью-Йорк қаласында өткен халықаралық мультипликациялық фильмдер фестивалінде жүлдеге ие болған екен. Әмен Қайдаровтың қазақ мәдениетіне қосқан үлесі зор. Әмен ағаның ізін жалғаушылар көбейіп, қазақтың аниматорлық туындылары арта берсін деп тілейміз. Әрине. Мультфильм демекші, Жанат, демалыс басталды, балалардың барлығы жазғы каникулға шықты. Осы орайда балалар мен ата-аналарына арнап, Оскар алған мультфильмдерге шолу жасады. Олай болса, қызықты бейне материалға кезек берейік. Оскар кино саласындағы ең үздік марапат. Жүлде 1928 жылдан бері табысталып келеді. Ал анимациялық фильмдердің арасында үздіктерді анықтау тек 2002 жылда басталған. Я хочу потрогать. Эй, вернись! А ну-ка вернись! Я сейчас поймаю! Сейчас поймаю! Я сейчас поймаю! Я поймаю! Подружусь с тобой навек! Ой, мама! Я должен найти сына! 2004 жылы Pixar студиясының «Немоны іздеу» атты туындысы үздік анимациялық фильм санаты бойынша Оскар сыйлығын жеңіп алды. Шытырман оқиғаға толы мультфильм ересектердің де есінде болар. Тағдыр тәлкегімен әйелінен айырылған сайқымазақ балық Марлин ұлы Немоны жалғыз өзі тәрбиелеген. Жыртқыштардан қорқып қалған ол баласынан айырылғысы келмейді. Дегенмен уақыт бір орында тұрмайды емес пе? Немо да өсіп мектепке баратын жасқа жетеді. Күндердің күнінде сыныптастарымен серуенге шыққан ол қауіпті аймаққа өтіп кетеді де драйвердің қолына тап болады. Жалғызынан айырылған Марлин оны іздеп жолға шығады. Жолай түрлі қауіп-қатерді бастан кешеді. Баласын іздеген сайқымазақ балық жайла аңыз бүкіл мұхит қатарайды. Браво!
Апа, тоқташы. Помот, бассейн. Жүрсек тағы жылпай, помот, бассейн. Pixar студиясы сынған Коконың құпиясы 2018 жылы Оскар жүлдегер атанды. Мультфильм мексикалықтардың ежелден келе жатқан өлілер күні атты дәстүрлі мерекесі кезіндегі оқиғаны баяндайды. Мигельдің отбасында музыкаға тыйым салынған. Отбасы етікшілікті ата кәсіп санайды. Сол себепті бала Мигель асқақ арманынан бас тартып, отбасылық кәсіпке мойын сұнуы тиіс. Бірақ арманын орындағысы келген Мигель о дүниеге аттанып, музыкант атасына жолығып, тілдескісі келеді. Бірақ о дүниеде оны шым-шытырық оқиғалар күтеді. Коконың құпиясы отбасылық құндылықты бағалауға үйретеді. Омот бассейн. Омот бассейн. Жүрсе тағы жолықпай. Омот бассейн. Омот бассейн. Мұнайма сен бұлай. Қалсам да саған барамай. Әлі болар солша. Арналар саған әндірім. Шықталар шарықтап. Париж. Здесь лучшие рестораны мира. Фуагра и суп из шампиньонов. Рататуй мультфильмы. 2006 жылы үздік атанды. Рататуй аспаз болуды армандайтын Реми есімді егеу ғұйрықтың оқиғасын баяндайды. Реми Францияның үздік аспазы Огюст Гюстоның жангүйері. Гюстоның өлімінен кейін Ремидің өмірі астан кестең болады. Десе де тағдырдың оған дайындаған бір сыйы бар еді. Өткенге налып, еңсесі түскен егеу ғұйрыққа Огюст Гюстоның рухы келіп, жігер береді, жол көрсетеді. Шабыттанған Реми сүйікті аспазы қызмет еткен мейрамханаға келеді. Осы жерде ол жас жігіт Альфредо Лингвинді кездестіріп, екеуі өмірді қайта бастауға бел буады. Я не повар. Вот ты, да. Откуда эта ложная скромность? Ты же крыса. Ну, как первый день в школе? Ну как? Никак. Сойдет. Никогда не гадали, глядя на человека, что там у него в голове? Тоже заметили? Да, что-то не то. Будем выяснять, в чем дело. При поддержке мужа. Сигнальный кашель. Да! Гарри, ты видел? Бас қатырғыш анимациялық туындысы 2016 жылы Оскар жүлдесін алды. Басты кейіпкер Райлидің балалық шағы өтіп барады. Оның үстіне өмірі де кенеттен өзгерді. Мультфильмде адамның түрлі сезімі айқын көрсетілген. Содан болар, туынды отбасы үшін психология сабағы сияқты әсер қалдырады. Бас қатырғыш мультфильмін көріп, сан түрлі эмоцияны бастан кешуге болады. Райли, это что за неуважительный тон? О, кому-то наш тон не нравится. Стоп, тихо. Да что вы прицепились? Нормально все. Высокие уровни дерзости. Так, багровеем лицом. Вывести угрозу на него. Ты очень удивляешь нас своим сегодняшним поведением. Все, напросился папаша. Да? Ну и? Полная готовность. Снять нервы с предохранителя. Отцовские нервы на взводе. Достали меня! Огонь! Так, марш в комнату. Враг бежит. Враг побежден. Таңғы студияның кинотеатры ұсынған анимациялық туындылар тізбегі осы. Қуантарлығы аталған мультфильмдер қазақ тіліне дубляждалған. Мультфильмді де талғанмен таңдап көрейік. Құрмет көрмен, бұл таңғы студия бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қадірлі қонағы Жасай Шығыс Тибет медициналық орталығының бас директоры, медицина ғылымдарының докторы, профессор Жасан Зекейұлы. Жасан аға, қош келдіңіз, қайырлы таң. Иә, бүгін Жасан аға сіздің туған күніңіз екен. Деніңізге саулық, барлық жақсылықты тілейміз. Енді қолыңызды антисептикпен сүртіп, маскаңызды шешсеңіз болады. Армысыздар, құрметті қауым, құрметті тыңдармандар. Жаңа ғана сіздер айтып кеткендей, маскаңызды шешіп қойсаңыз, аға. Әмен Қайдаров деген ақсақал бізде үнемі Жасай медицина орталығында болатын, 90 жасқа шейін жасады. Соғысын жасынан асайық, оғысын аруағы бір шалқысын. Бір күнде толдық деп келіп тұратын маған үзбей. Жасан аға, енді коронавирустың екінші толқыны келе жатыр деген сұбыстар жүріп жатыр. Бұл қаншалықты рас? Енді біздің халық өзі бейғам халық біз. Кейбір жақтарда өте сол бейғамдықтан тіпті ашаршылық кезінде дайын тұрған балықты да ұстап жемей ашаршылықта көп адам қырылды ғой. Бұл өте шындық нәрсе. Бұл нақты бір туған туысқаның жақын адамның ауырғанда ғана білесіздер. Мәселен, біз осы жақында ғана банкта істейтін бір бала ауырды, жұқтырды клиентінен. Сол үйіндегі әжесіне жұқтырды, баласына, өзінің әйеліне. Оның әйелі өзі доктор.
қазір 14 күнге карантинге қамалып үйінен шығармай отыр. Ал ана әжесі қиын жағдайда тұр қазір. Сол үшін бұл ауру вирус саясат емес. Мемлекет әтейлеп оны карантин қойып, шекараны бәрін жауып, халықты тыныштандыру үшін емес, амалсыз істеген шара болатын. Тіпті мемлекетке халықты байлап, мынау үйге қамап, оларды ақшамен қамту оңай болып жатқан жоқ. Соған қарамастан мемлекет өзінің қарызын қиып отырып, халқымды сақтап қалайын деп осы шараны қолданды. Сондықтан міне карантин бітіп, тіпті бір 10% пе адамдар маска тақпайды, қалған бәрі бұрынғыдай жүріп жатыр. Өйткені маска қойылмайды деп ойлаймын. Әзір қаланың сыртында Алматыда кешіріңіздер, сол жерде мынау салынған арнаулы карантина коронавирусқа байланысты бар, толып тұр әзір адам. Сол үшін бұл өте ашты шындық. Бұдан сақтанбасақ болмайды. Бұл әр адамға жұға береді. Сондықтан ең бірінші талап мынау ауру бар адамдарды тексеріп белгілеп, солардың паспортына белгі қойып, соларға мына масканың күніге ауыстыру түрін талап ету керек. Олардан жұғады. Алдымен соларды, олар бар тақпай барады да басқаға жұқтырады. Сондықтан бұған өте назар аударуымыз керек. Енді ауырып емізгенше... Енді жаңағы сіздің сұрағыңызға толық жауап беріп кетейін. Күзге таман қайталанады деген сөздің негізі, біз өзі адам организмі өзі табиғатпен тікелей байланысты. Яғни менің көп сұхбаттарымда адам энергетикасы 5 нәрсеге байланысты болады деп, мынау біздің жасаңыз екі жолдың сұхбаты или жасай деп бастаңыздар, интернетте бар. Бірі энергияны біз айдан аламыз, жұлдыздан аламыз, күннен аламыз, жер шарынан аламыз. Бесіншісі рух, ата-бабамыз рухы, или Алланың күші. Яғни адам организмі тән, жан, рухтан тұрады. Сондықтан бұл жаңағы айтып отырған күздегі жағдайда адам организмі табиғи мынау ауаның алмасуына қарай ыстық кезден салқын кезге ауысқанға байланысты иммунитет әлсірейді. Салқын тез тиеді де бұрыннан бронхусы болып жүрген, бір жерінде созылмалы ауру болып жүрген, жиі тұмаурататын аллергиясы бар адамдар қозатта жаңағы ауру оңай соған ендеп кіреді. Сонымен коронавирустың өзі тәжірибесі тездеп кіргеннен кейін ол ауру тудырады. Ол тіпті мына біздің қазіргі өткендегі карантиннен де көбірек болуы мүмкін. Өйткені біздің бейғамдығымыз соған апара жатыр. Сол үшін бұған өте қатаң шара қолданып, мынау күзде қай адам жақсы жүреді үйде қамалып отырғанда. Осындай карантин бе үйде қамалып қалмау үшін қазірден бастап осы беріп жатқан интернеттен беріп жатырмыз, сұхбат беріп жатырмыз, талай радиодан мына сіздерге рахмет журналистермен бірге. Соның бәрін халық тыңдап алдын алу керек. Енді қандай шаралар бар алдын алу? Алдын алу шаралар дегенде бірінші бұны арнаулы мынау сақтану жолдарын әр мекеме орындарға біз ілгізіп қойдық. Сондағы талаптар бойынша ең бірінші кірген кезде ол температурасын өлшену керек ол адамның, кірген адамдардың. Одан кейін кірген адам сөзсіз алдымен сұйық сабын сумен қолын жуып барып, ана ілініп тұрған антисептикпен қолын шайып шығу керек. Мейлі қандай жұмыс орындағы адам болсын. Кірген ауада, кірген жерде жандағы адаммен 1 метр, 1,5 метр аралық тастап отыру керек. Мен осы жақында аэропортпен мына екі қалаға ұштым. Өте жақсы орналастырып қойған, екі адам арасында бір адам отырып, солай жасап отыр. Өйткені түшкіріп қалған кезде мынау ауадағы су ұшқындарынан жаңа вирус тез кіреді. Ал ол ауадағы тарап жүрген вирустар өте ұсақ, олардың организмге кіруі баяу болады, ол жерінен шығып кетуі мүмкін. Сон жақын контакттан болады. Ел қол тигенде, дене тигенде. Сондықтан оны арнаулы түрде сол талаптарын атқару керек. Әдетте бізде көбінде елдің көбі жұмысқа тамақ ішпей, таңертең шай ішпей, не дұрыс зарядка жасамай барады. Ол дұрыс емес. Ең бірінші сақтанатын жол иммунитетті көтеру керек. Ауруға қарсылық қуатты күшейту керек. Яғни біздің мына журналда тұр ғой, ауырғанша ауырмайтын жол ізде дейді. Ауырмайтын адам ол сау салауатты адам, ол қуатты адам. Сол үшін қазір карантинде біраз уақыт адамдар қазір үйде қамалып қалған үшін біраз ауруларменен шыға алмай қалды. Біздің орталыққа сұраныс өте көбейіп жатыр. Өйткені акупунктураға алтын ине терапиясы 10 минут қойған кезде 1 ай 2 ай зарядкамен жүгіргенде күш береді, қан айналысы жүргізеді. Сөйтіп бізге келіп жатыр. Бұндар әлсіреп қалған, жаңағы қан жүрмей қалған деген сияқты. Сондықтан үйдегі жағдайда қазақтың қара сорпасын, бір қайнатты қара сорпасын, мынау түйенің шұбатын, қазір біз бөдененің жаңағы таудан алдырылған жұмыртқасын шекіп беріп жатырмыз таңертең шағып бір екеуін. Сөйтіп витамин С бар дәрумендерді, мына қуатты нәрселерді біз көбірек қабылдауымыз керек.
сонда біз семіріп кетеміз деп қорықпауымыз керек. Сол белуі көп күшті нәрсемен ғана сақтан аламыз күз кезінде. Ауырған адамдардың саны 100 болған кезде жабылып, 11500 болған кезде қазір ашып тастау ол не себепті сіздің ойыңызша? 11500 кезінде ашып тастады бұл неге дегенде, бұл саясат па деген сөзі мен сенбеймін. Амалсыз ашып отырмыз. Сіз айтып көріңізші, сіздерге оңай. 11500 ол 22000 көбейуі мүмкін ғой. Әр адам басына қазір 42000-дан тағы басқа ақша беріп отырмыз ғой. А енді тағы да ол жұмыссыз қалмайтын болса олардың барын. Олар қалай тірлік етеді? Қазір күнделікті, мына барақолқы істейтіндер айтып отырмын, күнделікті 500 теңгеден 200 теңгеден базардан тапқан табысымен табыстап отқан бүкіл қара көздеріміз жұмысы жабылды. Осы карантин кезеңінде. Ал соларды үкімет бағалама. А біз сол үшін еріксіз экономикалық жағдайымызға байланысты. Халықтың жаңағы өзінің айғай мұңзарын күшейтпеу үшін біз амал жоқ аштық. А бірақ енді ашты екен деп үкіметке сеніп тағы да бізді бұрынғы сияқты полициямен қамапсы деп айтпауымыз керек қой. Әр адам саналы түрде шетелдің адамдары айтады, ауырған адамды мәдениетсіз адам деп есептейді. Мәдениетті түрде аурудың жаңа неше түрлі алдын алу шаралары бар ғой. Болмағанда қарапайым талап, шүпілектен тігіп алсаң да маска тағып ал, қуаттану жаса, анандай ауру көп тұратын орталық топтық жерге бармау керек. Сондықтан бұның алдын алуға болады. Ал енді бұны ашып тастамасқа амалымыз жоқ. Өйткені біз қанша оны қамап сондай карантин қойған сайын бұл ауру үдей береді. Өйткені мынау рухани көңіл күй нашарлап барады халықтың. Мына ауруды біз көңіл күйге байланыстырамыз. Мынау Әл-Фараби бабамыз кезінде Әбесіне бабамыз айтқан, ауру үш нәрселі қуаттан тұрады. Біріншісі, бұның 35% адамның көңіл күйіне байланысты. Сонан кейін 30-40% шөппеден, қалған дәрігерлердің жаңағы іскерлік емдеуімен. Позитивті көңіл күйде жүру керек дейсіз. Жаңағы адамдар біз қамамай сыртқа шығарсақ, олар ашуланбайды. Ал ашуланған адамдарда иммунитет төмендейді. Злой гормон дейміз. Ашулы гормон бөлінеді де, ана микроб тез жұқтырады, әлсірейді. Улы гормон бөлінеді. Сондықтан ол адамдарға біраз жағдай беріп, жаңағыдай айтқандай далаға неменеге шығарып, карантин талабы бойынша сөйтіп қанын жүргізіп, азы гипертонтер көбейіп кетті, қан тамыр аурулары, буын аурулары көбейіп кетті, хондроз көбейіп кетті, невроз, ұйықтамайтын адам көбейіп кетті. Стрестен қазір нейродермиттер көбейіп кетті, бет жыбырлайтын, қол жыбырлайтын, тіпті ұйқысыз адамдар көбейіп кетті. Біз мүмкін тіпті былай жүре берсек, былай карантинмен қатты ұстайтын болсақ, біраз халықтың бәрін жындығып аламыз. Сол үшін амалсыз аштық деп ойлаймын карантинді. Жаңа енді Жасам мырза өзіңіз айтып қалдыңыз, жүрек тамыры дерттері көбейіп кетті деп. Бұл осы пандемияның кесірі ма деп ойлайсыз ба? Пандемияның кесірі де бар. Тағы бір жағынан карантин кезінде біздің дәрігерлердің көбі шақырған визитке бармай қойды. Өйткені ол карантин талабында оған бару үшін оған арнаулы денесіне киетін толыққанды жаңағы әшке ғана көрінеді, көзі ғана жылтырап көрінетін қымбат киім болады ғой. Сонымен киіп бару керек еді учаскелер. Олар бара алмады. Уақытылы гипертонологтардың дәрісі жеткізілмеді. Олардың қан анализі тапсырылмады. Кейбіреулерінің жаңағы қозғалыс жүйесі дейміз. Мәселен, ол адамды бәнсаға шақырғаннан кейін оны гипертонологтардың таза ауаға шығып, көп қимылдап, таза су ішіп, соның барлығын дәрігерлермен өткізу керек. Сол жалғаспай қалды. Соныменен жаңағы көп жақты себептен қазіргі мен кеше қараған үйіне қарағанда интернетте 8000-дай адам осындай аурумен кетіп қалған, 800 адам. Ал енді карантин, коронавирустан 40 адам ғана кетті, қайтыс болды. Сондықтан біз бір нәрсені жасаймыз деп қылшығын шығарып, қылшығын шығарып алмауымыз керек. Мүмкін бұл қоғам барып ойланатын түйткілі жағдай. Осы тымауынан сақтанамыз деп жүрген кезде басқа үлкен дерттерді асқындырып аламыз ба деген ойымыз бар. Бұл сұрақты дұрыс қойып отырсыз. Сондықтан бұны да жоғары жақта парламентте осы медицинаға қатысты, әсіресе мынау қазіргі президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа жобасы бар медицина жөнінде, сол бойынша шешім табады деп ойлаймын. Осы журналда да біз сұхбат бердік, сол кісіде осы кісінің сұхбаты бар деп ойлаймын. Жасай орталығында тамаша, керемет. Енді жаңағы сіздердің бір тағы айта кететін жағдай бар. Адам біз қазір неге жұмыс орындарға пенсия шыққан адамдардікін жұмысқа шектеп жатырмыз? 65 жастан кейін пенсия шыққандардың сондай заң бар. Адам қартайған кезде көңіл күйі нашар болады. Ойнақ көңіл күйі жоқ. Және тамақтану, дәрумені қабылдауы жас адамдардікінде емес, әлсіз болады. Оның үстіне олардың мынау ортаға бейімделуі. Мәселен, бүгін ауа райы жаңбыр жауып кетті, киім киген жоқ, суық тигіз болады. Болмаса жаңағы жастық өсуіне байланысты қуаты төмен болады. Сондай адамдарды біз алдын ала реттеп осы халықаралық жасай клиникасына емдеп жатырмыз. Мәселен, міне ауырғанды қойып, мына кісіні көріңіз, жігіт болды міне.
Бізін Нұрғали Нүсіпжан керемет әншіміз, мені журналды көріп отырмыз. Бұл мақтағаным емес, шындық. Бүгісі өзіне сақтай біледі. Сөйтіп бізде 20 күнде үйіне алды, емделді, атып ұлтыра берді. Бірақ қазір өмір салтын қолданды, жас жігіт сияқты. Сондықтан әр адам вирустан сақтану үшін жігер қайратты болу керек, үрей болмау керек, Аллаға сыну керек. Мынау қазақтың дәстүріндегі біздің ата-бабамыздың дін дәстүрі қандай жақсы? Бес уақыт намаз. Сонда сен дәрет аласың, мұрынды шаясың. Тіпті басқа нәрсе емес, мынау 3%-тік кесірот вардароз бар ғой, от тектік. Сол су бәр үйде бар ғой, арзан. Соны бес тамшыдан тамызып, мұрынды үнемі шайып тұр. Сонда вирус кетіп отырады. Ал үйді 3 күн сайын адраспанмен тұтату керек. Өйткені ол, мынау сіздер қандай ауру коронавирусты немен емдейді деген сұрақ қойған жоқсыздар. Сол Қытай медицинасы, Қытай мемлекеті дәстүрлі медицина арқылы жеңді бұны. Сол мынау чырмауық шөптер деп аталады. Чырмауық деген мына коронавирустың формасын ұқсайтын шөптер бар табиғатта шыққан. Солардың тұнбаларын жасап, соларды сұйықтық қып жасап, адамдарға ішкізіп, мына қазақтың өзіміздің шуатын қосып, иммунитет көтеріп, ауруды жеңіп жатыр. Сондықтан әр аурудың алдын алу шаралары бар. Бірақ вирусты әлі ерте табуға, үлкен 2 жылдай уақыт кетеді оған. Керемет. Рахмет жасаған аға, тағы да туған күніңізбен құттықтаймын. Үлкен рахмет сіздерге. Шектеулі сол сияқты. Рахмет, рахмет. Мына енді сіздерге сыйлауға рұқсат етіңіздер. Ой, рахмет. Мына жаңағы мынау Әл-Фараби жылы, биыл Әл-Фараби баба бізді қарбау қолдап жүрсін. Амнаның орталықта 3 қаланы көрсетіліп отыр, 3 қалада жұмыс істейді. Шымкент, Астана, Алматы. Бүгін нағыз сыйлыққа таңнан келіп сіздерге дұға тілек жасады. Рахмет аға. Жастарым ұзақ болсын. Рахмет аға. Мен сізге де денсаулық тілейміз аға. Үстіп көркейіп жүре беріңіз. Жастар бия. Аман болыңыз. Құрметті көрермен, енді бізге тәуекел екеумізге берілген уақыт осымен аяқталды. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Біздің бағдарламамыз аяқталған жоқ. Дәл қазір әріптестерімізге сөз кезегін береміз. Ертең таңғы уақытта қайта жүздескенше, қымбат көрермен, аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.